Кейбіреулер үшін спорт жай ғана хобби. Бірақ шынайы жанкүйер үшін бұл өмірдің бір бөлігі. Олар әр матчты күтеді, әр ойынның тарихын біледі, әр сәтті жүрегімен сезеді. Промокод экранда көрсетіліп тұр. Сіз комментарийдегі сілтеме арқылы өтіп, платформаға тіркеле аласыз. Футбол, баскетбол, вафк, хоккей, теннис немесе киберспорт, айырмасы жоқ. Маңыздысы – эмоция. Сен стадионда болсаң да, үйде отырсаң да, бұл сезім бірдей. Ал енді елестет, сен тек көріп қана қоймай, нақты қатысушысың. Командаңа сеніп, ставка жасап, сол сәтті бірге бастан өткеру – бұл сөзбен айтып жеткізгісіз әсер. Біздің платформада сен өзіңе ұнайтын спорт түрін таңдап, ставка жасап, жеңіске жету қуанышын бірге сезіне аласың. Мұнда барлығы әділ, ашық және қарапайым. Нағыз жанкүйер болу – бұл тек қолдау емес. Бұл – бірге жеңу. Өйткені спорт – бұл өмір стилі. Ал жеңіс – осы өмірдің ажырамас бөлігі.